Сәлем, достар! Сіздермен бірге «Біліп жүремін» каналы. Біз бүгін төрт ең жақсы ойынды көрсететін боламын. Ал кеттік ендеше, бастаймыз. Бірінші ойынымыз біз бүгін Clash of Clans. Ол өте қызықты ойын. Өзім бұл ойынды ойнаймын. Басып алыңыздар, өте қызық ойын. Ал кеттік. Екінші орындағы ойын бұл бізде Майнкрафт. Майнкрафт. Бұл да өте қызық ойындардың бірі. Басып алыңыздар. Қызық. Ал бізде үшінші орында тұрған ол бізде Mortal Kombat X. Бұл да қызық ойын. Бұл ойынды мен өзім ойнамаймын, бірақ інім ойнайды. Өте қызық ойындардың бірі, басып алыңыздар. Ал бізде төртінші орында тұрған бұл атыс Special Forces Group 2. Бұл да қызық ойындардың бірі. Бұл ойынды мен өзім ойнаймын. Басып алыңыздар. Сау болыңыздар, достар. Сіздермен бірге «Біліп жүремін» каналы. Менің каналыма тіркеліп, ұнаса, лайктарыңызды басып отырыңыздар. Сау болыңыздар.